Әрине сәлем. Менің есімім Лия Руслан. Жасым 9-да. Нұрсұлтан қаласынан. Музыка для меня важна. Музыка мен үшін өте маңызды. Мен оны көп ақша табу үшін пайдаланамын. Потому что в будущем я живу. Өйткені болашақта өзімді асырауым керек. Миллиондап ақша тапқым келеді. Менде ақшаны күректеп табу үшін дауыс пен харизма бар. Менің дауысым ерекше. Өскенде Майкл Джексон сияқты болғым келеді. Ол сияқты барлығын мінсіз жасағым келеді. Мен өзгеше харизма есімін. Сондықтан да сахнаға шыққанда көрерменді өзіме қарата аламын. Менің арманым орындалды. Мен іріктеуден өтемін деп мүлдем ойламадым. Қатты таңғалдым. Мен Қазақстан дауысы балалар жобасына келгенімді мақтан тұтамын. Өзімнің арманымды орындадым. Енді әнімді жақсы айтып шығамын деп ойлаймын және көрмей таңдау кезеңінен өтемін. Мен түсімде көрмей таңдау кезеңінен өткенімді көрдім. Маған түсімдегідей барлық тәлімгерлер бұрылады деп ойлаймын. Ал өзім Маржан Арапбаева бұрылғанын қалаймын. Ол кісінің тобында болғым келеді. Себебі Маржан ханым маған көп нәрсе үйрете алады. Мен оқушымның бұл жобада болғанына өте қуаныштымын. Лия, саған тілейтінім әніңді жақсы айтып шық. Сәттілік. Саған сәттілік тілеймін. Лия, сәлем. Сәлем. Қалайсың? Күшті. Тамаша, олай болса, біз де саған сенеміз, жақсылап ән орындап шығамыз, ә? Вау, кеттік. Сен жаңа мен балам келеді деп еді, тоже сен балам болып шықты. Мен екі сөйлемеймін ғой, Маша. Сен балаң келетін шығар қазір. А, Лия сахнада, қолдап қояйық, шапалақтап, қошеметтеп. Бюро шашка, а ты как?
Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Лия Руслан. Жасым 9-да. Нұрсұлтан қаласынан. Неге жылап жатсың, айтшы? Маған ең болмағанда бір тәлімгердің бұрылғанына өте қуаныштымын. Шықтығын айтады ғой, балапан. Лиечка. Мен көрген жоқпын қалай ән айтқандығыңды, бірақ мен сездім, сен билеген секілді болдың. Сен біледің бе? Иә. Тағы бір көрейікші. Дастан Оразбеков. Дастан. Бізді қолдап жібересің бе? Мен Майкл Джексон сияқты биле алмаймын, сен сияқты биле алмаймын. Ал Дастан ағам биді деген. Ал мен кішкене қолдаймын. Кеттік, қолдаймыз. Құрметті көрермендер. Ал сен айтасың, кеттік, кеттік. Керемет, өте таланттысың. Сен менің тобымдасың. Мен сені құттықтаймын шын жүректен. Екеміз өте-өте көп еңбек етіп, бүкіл көрермендерді таң қалдырып, Лия деген есімді қыз бүкіл Қазақстанды бағындырып, осы сахнаның барлығын жаратындай болсын, иә? Дайындаламыз ғой. Иә? Кеттік мақсаттарымызға, кеттік жеңістерге. Сахна әрқашан сенікі, көрермендердің қолдауымен тек қана биік шыңдардан көрінеді, жарай ма? Кеттік! Бұл шапалақ! Қандай тәтті қыз? Соңғы сәтте басу керек, басу керек деген бір сезім болды да менде. Үлгеріп қалу керек, өйткені талантты бір беріп жатқан секілді, бір іздеуім бойынша, қалауым бойынша сондай бір бала тұрған секілді. Негізінде мен ұл бала деп ойладым. Мен де ұл бала деп ойладым. Мен де ұл бала деп ойладым. Сөйтсем қалас тұр кәдімгідей, шашып жүре береді. Энергетикасы былай, сен тартып тұрған ғой. Ай, Лия! Ананың махаббаты. Лия, кел, кел. Неге жылап тұрсың? Маған бір тәлімгердің бұрылғанына қуаныштымын. Бұрылмайды деп ойладың ба? Я, мен әнімді айтып жатқанда маған ешкім бұрылмай жатты. Бірақ билегендерін көрдім. Сонда әнімді айтып қалғанда маған кенет бір кресло бұрылды. Қатты қуандым. Жаным, болды, басы сен өттің. Құттықтаймыз шын жүректен. Ал құшақтай ғой жақындарыңды. Әншілік дегенде менің ойымша суретшілік сияқты, жазушылық сияқты, ақындық сияқты сондай қабілет, қасиет деп ойлаймын. Яғни табиғаттан жоқ болса жоқ. Ол жоқ болса жоқ. Иә, шынымен де. Бірақ жоқ болса да соны үйреніп алып кәдімгі осы алдыңғы қатарда жүрген біздің бауырларымыз да бар ғой енді. Бірақ балаларда ешқандай есеп жоқ қой. Бұларда шын арман. Шынайылық, иә. Иә, шын мақсат. Толстой атаның баласы Лев деген атамыз айтады ғой. Балалық армандарға ұмтылыңдар дейді. Өйткені онда есеп жоқ. Балалар бұл шын жан дүниесімен әнші болуды армандап келіп жатқан балалар. Сондықтан бұлардың көңіліне қандай да бір кірбіңмен кішкентай кірбің қалдырып, кішкентай бір көңіліне тиюдің өзі, жаңа өт артқа қарамаудың өзі ауыр тірлік болып отыр да мен үшін.